Биыл ауа райының қолайлы болуынан ауыл шаруашылығы өнімдері мол шықты. Енді шаруалар сол өнімді шашпай төкпей, уақытылы жинап алуға кіріскен. Шаруаның жай күйін көрмекке Меркіге ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров барды. Министр бірқатар нысандарды аралап, облыс шаруалармен кездесті. Министр аймақтың аграрлық әлеуеті жоғары аудандардың бірі Меркіге келіп шаруалардың жай күйімен танысты. Меркілік шаруалар биыл қант қызылшасын өндіруге аса мән беріп отыр. Мысалы, трансфер шаруа қожалығы былтыр 160 гектарға тәтті түбір егіп, 12 мың тонна өнімді өңдеуге өткізген. Ал биыл 150 гектарға қызылша екен. Алайда өнім көлемі былтырғыдан да жоғары болады деп күтілуде екен. Заводқа кредит беретін болды қазір. Қазір документі 4-5 күнде қазір постановление шығады өзгерістер. Ана заводқа да, Ақсуға, Меркеге де, Ақсуға да кредит беретін болды. Теперь Ақсуға тасу үшін вагондарды қазір 80% кетажымен тапсырма берілді жоқ. Протоколға кірді. Оларға сонда 20% ғана түріп алмаңға қарай дисконт жасады. Айдарбек Сейпілұлы аталған шаруашылықтың қызылша алқабында бірнеше ауданның шаруаларымен кездесті. Министр алдымен шаруаларды тыңдап, қызылша жинау, өнімді тасымалдау мен өткізу, субсидиялау мәселелерін талқылады. Аталған мәселелердің барлығы министрліктің тікелей бақылауында екенін жеткізіп, жергілікті атқарушы органдар тарапынан барынша қолдау көрсетілетінін айтты. 15 мың ғана қаласыздар, қант сатасыздар, өздеріңіз пайдасы көресіздер. Ешкім оны нетіп отқан жоқ. А вообще мен қазір тапсырма бердім, аудит жасап тексереміз қазір. Қалай вообще болады? Басқаша жұмыс жасауға болмайды жігіттер. Сондықтан давайте дұрыстап қолға алыңыздар. Міне ассоциацияның бастығы бірге еріп отыр. Ертең жүгіріп жүрмесең, ренжітпеңіздер ешкімді. Ауыл шаруашылығы министрі Меркідегі қант зауытының да жұмысымен танысты. Зауыттағы қызылша қабылдау пункті, оның сыйымдылығы және зауыттың техникалық дайындығымен жаңғырту жұмыстарын бақылады. Кәсіпорын басшысына өнім қабылдау нұсқауына сақадай сай болуды және науқан кезінде зауыттың тоқтаусыз жұмыс істеуін қамтамасыз етуді тапсырды. Ақмарал Ғалиқызы, Шерхан Дәкен, Қазбек Камал, Еркін Жасыбаев, Меркі ауданынан.